Ассалаумағалейкум, достар! Сендермен бірге мен, Еркош. Бүгінгі видеода бомж өмірінің 12 бөлімін түсіретін боламын. Егер де менімен бірге ойнағыларың келсе, сендерді Калининград серверіне шақырамын. Регистрация кезінде «Еркош хан» деп менің нигімді тіркесіңдер және де ойынға кіргесін /промо деп жазып, менің промокодым ера деп жазсаңдар, сендерге үлкен бонустар беретін болады. Пайдаланып қалыңдар, ойында дамуға үлесін қосады. Достар, жаңа оқу жылы құтты болсын! Сабақтарыңды беске оқыңдар. Енді видеоны мен бір аптада екі үш рет салуға тырысамын. Енді, короче, көреміз уақыт болып жатса. Ал бүгінгі видеода мен деген Рублевкадан дом алған болатынмын. Короче, барлығын осы видеода көре аласыңдар. Видеоның басынан соңына дейін қарап кетіңдер, лайктарыңды аямай максимально басып тастаңдар. Ал мен көп сөйлемей видеоны бастаймын. Короче, достар, мен қазір долг алатын боламын, 6 миллион 200 мың. Ну, короче, мен гелик алайын деп жатырмын семьяға, поэтому менде ақша жетпей қалды. Сосын міне, долг алып жатырмын банк арқылы, осы Хеннеси Мансори деген баладан, семьядағы баладан. Ну, міне, 10 миллион 500 мың бар менің қолымда қазір. Так, енді гелик деген 6, 16 миллион 400 мың тұрады. Ну, короче, міне. Так, комиссия қанша болады екен, маған интересно болып тұр, қанша түседі екен маған? 6 миллион түссе, вообще керемет болушы еді. Давай, маған жіберді уже счетыма и информация. Міне, 5 миллион 978 мың рублей түсті. Так, бұны шешіп алайық, 5 миллион 978 мың. Так, все, мінекей, 89 мың комиссия болды. Все, достар, енді гелик алуға кеттік. Міне, осындай әдемі гелик, сап сары, еще дөңгелектері дәу, 16 миллион 400-ге стоит деп ойлаймын. Пробегі ничего страшного, 1200. И міне, внешкасын қараңдаршы, стравый подсветка и, главное, нитро 10 x бар. Ну, короче, мына адамға от души айтамыз, достар. Ну, короче, фастым арзан бағада алып кеттік семьяға, нормальный машина деп ойлаймын. Достар, домды сататын кез келді. Қазір мен мына домды сататын боламын. Карелдегі ең топовый дом десек те болады. Бұны мен алдыңғы бөлімдерде қарасаңдар, 5 миллионға алған болатынмын. Енді осы бөлімде мен 5 миллион 300-400 мыңның арасында сатып жатырмын. 5 миллион 50 мың доплата, плюс еще квартира беретін болады Батыровадағы. Ну, короче, менің ТК Батыровада орналасқан, и поэтому осы ТК-ға жап жақын Батыровадан квартира алатын боламыз. Енді, короче, қазір қабылдау керек, и біздің ақшамыз келеді. Қазір маған срочно ақша керек болып жатыр. Ол не үшін десеңдер, қазір осы видеода көретін боласыңдар. Мінекей, удачно бұл үйді де сатып жібердік. Достар, бағана мен дейтін 6 миллион 200 мың долг қалған болатынмын. Енді дәл қазір мен уже қайтарып тастайын деп шештім. Ақша бар кезде қайтарып тастау керек. Міне, 6 миллион 39 мың комиссиямен. Ё-моё, жесткий комиссия алып тастады. Ну, короче, мінекей, далее осы ғой да, точно, Кенесі Мансор, иә. Все, мінекей, ақшасын аударып жібердік. Ема, достар, семьяға плюс один машина. Бұл, әрине, Вольво көлігі. Ну, короче, бұның осы 4 миллион 200 мың, ал мен бұны 2 миллион 200 мыңға алып жатырмын. Босқа слить ету 2 миллион 100 мың. Кәдімгі жестко по лоу алып жатырмын. Ну, короче, семьяға плюс один машина. Инфинити көлігін алатын боламын. Ол өте әдемі көрінеді, еще епп жүруге болады смело, донатный страбы бар и прошивка спорт нитро 10x. Міне, 3 миллионға удачно алып кеттік. Достар, мінекей, семьяға плюс один тачка. Достар, егер де Блейрашаға данша салмай жүрсеңдер, сендерде детский Каспи немесе Кивида идентификация болмаса, менің описаниядағы ВК-ма жазсаңдар болады. Мен сендерге тиімді бағада данша жасап беретін боламын. Обязательно менің ВК-ма жазуды ұмытпа. Еху, достар, семьяның ең қызықты жеріне де келіп жеттік. Міне, әрине, бұл Рублевкадан дом алатын кез. Міне, мен, короче, осы домды қазір Батыровадағы квартираға обмен жасайтын боламын. 24 миллион 800 мың доплата беретін боламын. Ё-моё, еще, достар, еще гараж 3 үш, фулл улучшение гаражда, кәдімгі дәу гараждың іші. И мына территорияны қараңдаршы, дерзкий дом ғой. Қазір маған предложение лақтыру керек. Так, келеді қазір, күтеміз, достар. Ё-моё, кәдімгідей семьяға ең топовый дом. Не, вы доплачиваю 24 миллион 800 мың. Все, қабылдаймыз, достар, болды, тайм. И все, достар, мына Рублевкадағы дом наш. Ё-моё, Еркошхан и нормально. Достар, территориясын қараңдаршы, дәу ғой. Еще гаражын көрсетіп жіберемін. Мінекей, Іші тоже дәу, гаражға да машина и сыртына да смело машина парковать етіп қоюға болады, достар. Достар, семьяда ең топовый дом бар. Енді топовый автопарктер алатын боламыз келесі бөлімдерде. Енді ол видеоларды жіберіп алмау үшін менің каналыма тіркеліп, колокольчикті басып қойыңдар. Видео шыққан кезде сразу қарайтын боласыңдар. Ал енді видео аяқталды. Егер де семьяма кірем деушілер болса, менің описаниядағы ВК-ма жазыңдар.